Ақтөбеде жаңа жылдан бастап коммуналдық төлем бағалары қымбаттады. Көгілдір отын бағасы да артты. Бұл мәселе өңірге жұмыс сапармен барған мәжіліс депутаттарының назарынан да тыс қалмады. Тұрғындар тарапынан газ бағасының қымбаттауына қатысты сұрақ жиі қойылатын соң халық қалаулылары Қазтрансгаз аймақтың өңірдегі филиалына барды. Тұтынушылар үшін көрсетілетін жедел қызмет түрінің тиімділігін бағамдап, өндірістік техникалық және күрделі құрылыс бөлімдерінің жұмыс сапасын көрді. Соңғы 2 жылда газ тарату жұмыстарына қомақты қаржы жұмсалғаны анықталды. Бұл газ бағасының қымбаттауына түрткі болған. Мәселен, жаңа жылдан бастап тауарлық газ бағасы жеке тұлғалар үшін 8%, заңды тұлғалар үшін 4%-ға өсті. Бірінші сұрақ қойған біздерге осы бір жылдың арасында екі рет газдың бағасы өсті деп атыр деген. Соны қазір осы жерде көрдік, қандай не себептен өскен деген. Осы басшылардың айтуы бойынша осы 2 жылда 21 миллиард ақша осы газдың несіне бөлінген. Енді сол салынған ақшаны енді қайтару керек қой.